Алтын күздің алғашқы күнінде Атырау қаласының химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінде де алғашқы қоңырау соғылды. Білім күні мерекесінде аталған білім ордасына 156 оқушы тұңғыш қадам басты. Бұл күн Назарбаев зияткерлік мектебінде оқысам, білім алсам деген үкілі армандары орындаған балалардың ата-аналары үшін де үлкен мереке болды. Құрметті оқушылар, енді жаңа оқу жылы басталғалы тұр. Жыл біздерге биылғы жыл ерекшелігі тәуелсіздіктің 25 жылдығымен тұспа-тұс келіп тұр. Демек, біздің алдымызда үлкен жетістіктерге жету мотивациясы бар. Сондықтан мен ойлаймын, тәуелсіздіктің 25 жылдығына Назарбаев зияткерлік мектебі тарту ретінде үлкен-үлкен жетістіктермен қуантады деген сенімдеміз. Қызметкер жаңадан келген бір қатар қазақстандық және халықаралық педагогтар таныстырылып, өткен оқу жылында ерекше көзге түскен мұғалімдер марапаттады. Солардың бірі Қазақстан Республикасының білім беру ісіне қосқан көп жылдық үлесі үшін құрмет орденімен Атыраудағы Назарбаев зияткерлік мектебінің тәрбие жұмысы жөніндегі директордың орынбасары Ідірісова Раушан Тұрағұлқызы марапатталды. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына және Конституция күніне арналған білім күні мерекесі оқушылардың шығармашылық концертіне ұласты. Сегодня в первый день знаний Назарбаев интеллектуальной школе города Атырау состоялось праздничное мероприятие, приуроченное 25-летию независимости Республики Казахстан. В школе имени Елбасы первый звонок впервые прозвенел для 156 новых учеников, которые были приняты по результату конкурсного отбора 7 класса. В этот день учащиеся родители и весь педагогический коллектив поздравлял секретарь городского маслихата Канат Измуханов, руководитель методического кабинета при областном управлении образования Кайыргали Кинжигалиев, представитель родительского комитета и директор школы Айдарбек. В своем выступлении директор интеллектуальной школы отметил высокие достижения учащихся за прошлый учебный год, а также вручил благодарственные письма лучшим учителям, показавшим высокие результаты среди учащихся в ушедшем году. Сейчас заявить о том, что из 182 наших выпускников 75% детей получили образовательные гранты, бесплатные образовательные гранты. Вы достигли первого успеха в вашей жизни, поступив в самую лучшую школу не только Казахстана. Если вы сейчас начнете листать страницы интернета, а Назарбаев интеллектуальная школа знает весь мир, поэтому вы стали частицей вот этого огромного образовательного пространства. Чем вас всех и поздравляем!